Құрметті студенттер және тыңдаушы қауым, саламатсыздар ма? Біз бұрынғы дәрісте айтқанбыз, яғни мынау криптография екі бағытта дамып жатыр. Симметриялық криптография және асимметриялық криптография. Симметриялық криптография ол бірігіп криптография деп айтып отырмыз. Яғни шифрлау үшін бірігіп, шифрлау үшін соғылып, бірақ бірігіп криптография. Бірігіп ашамыз, бірігіп шифрлаймыз. Бірігіп криптография немесе симметриялық криптография деп отырмыз. Ал екінші асимметриялық криптография ол шифрлау үшін бірігіп, шифрлау үшін екінші бірігіп. Кейбір айтады, енді екі кілтті криптография деп. Біз ашық кілтті криптография, яғни шифрлау үшін бұған ашық кілт керек. Ашық кілт арқылы шифрлайды. Жабық кілт арқылы енді құпиялық шифрлашады. Сонда қазір айтайын деп отырғанымыз, сол дәрістің осы мынау бүгін көтетін дәрістің аты шифрлау кестелері. Шифрлау кестелерінің жоспары бүгін көтетін, яғни біз осы шифрлау кестелерінің мысалдары арқылы келтіру арқылы түсіндіреміз бүгін. Және магиялық квадрат әдісін түсіндіру. Осы енді екі осы бағытта жұмыс жасаймыз. Сонда бүгінгі өтетін дәрістің өзі де сол симметриялық криптография, бірігіпті криптография. Енді осы криптография қайта өрлеу заманында пайда болды. Осы ол бұл енді саяси, дипломатиялық, әскери жұмыстардың құпиялығын сақтау үшін қолданды. Мұндай әдістерді енді бұл әдістер мынандай. Бұл әдістерде кілт үшін біз жаңағы не кестенің өлшемін аламыз. Алдын ала кесіп аламыз, яғни қандай кілт дегенде қанша өлшемі бар. Өлшемге байланысты біздер сол жаңағы шифрлаймыз. Шифрды ашамыз, былай айтқанда ол құпиялы кілт. Кілт түсінде бұл түрі бұл жаңағы не кестенің өлшемі. Өлшем алынады, айтқанда кілт ретінде жаңағы кесте өлшем алынады. Бұл шифрлау әдісі жаңағы не қайта шифрлау ұқсас. Мысалы мынау мынандай бір шифр мәтін алайық, және оны шифрлайық. Мысалы терминатор таңғы сағат 5-те ұшып келеді деген бір айтады хабарлама алайық. Хабарламаны енді шифрлауымыз керек. Осы мысалы бір кестені кестесек, кестелерден 5-те жетеді деп өлшемді кесте алайық, хабарды баған бойынша жазайық. Мысалы терминатор деген сөздің өзі екі бағанға сыйды, яғни бірінші екінші баған, қалғандары енді бағандарға сәйкес жазылған. Енді мынау сонда ал шифрды мәтінді алу үшін мынау кестедегі мәтінді жол бойынша оқимыз. Егер шифр мәтінді 5 әріппен топтап оқысып жазсақ, онда мына келесі мәтін шығады. Мәтін болғанда енді әріптер әртүрлі әріптер айтқанда орнасу көп тұрсыздар ғой. Сонда осында бір мәтіндер шығады. Бұл мәтін түсініксіз деп айтқанда, бұл адам үшін бұл түсініксіз болады. Түсініксіз болады. Сонда бұл жағдайда жаңағы жіберуші және хабарды алушы, бұл алдын ала жаңағы кілтті, яғни кесте өлшемін белгілеу керек. Осында кестемен өлшемі жібереміз деп жаңағы 5-те 7 осы сияқты алдын ала келісу керек. Бірігіпті криптография себебі. Енді мынау жаңағы біздер шифрлы мәтіннің 5 әріппен жаңағы не жазылуы бұл шифрлау процесіне ешқандай қатысы жоқ. Бізде криптография мықтылыққа қатысы жоқ. Ол тек жаңағы мәтінді қарапайым жазу үшін ғана біз жаңағы қолдандық. Шифрды ашып алу үшін де процесті кері қарай жүргіземіз. Тағы да бір енді мысалы мынандай бір шифрлау кестесін ұсынайын деп отырмыз. Ол шифрлау кестесі мынау бүгінге қарағанда бұл тиімдірек. Себебі мұнда кілт ретінде кесте ұзындығына байланысты тең кілттік сөзді аламыз. Мұнда әдісті мысалы кілт бойынша орналастыру деп атаймыз. Мысал ретінде кілт сөзін біз алайық. Мысалы мына келесі жұбанов деген сөз алайық, енді шифрлап көрейік. Жұбанов деген сөзді алдық. Кілттің құпиялы кілттің жұбанып деп алдық. Екінші жолға жазылды. Ал енді бірінші жолда бұл цифрлар тұр. Цифрлар соның жаңағы әріпке байланысты ретімен бөлек жазылған цифрлар. Мысалы бір деген айтамыз 4-ші
әріптеп алсақ мысалы міне о дегенде міне 19 деп отырмыз, тағы сол сияқты немесе 6 о деп отырмыз. Осылай енді осымен жазып қойдық мысалы он төртінші сөзі орап екінші жолға бірінші жол сәйкесінше өздерінің цифрлары бұл орналастыруға дейін осындай болып тұр. Енді көрдіңіздер ғой, ал орналастырудан кейін егер де біз осы баған бойынша алмастырсақ, жаңағы не бойынша айтайық, реті бойынша цифр бірінші мүзде тұрған бірінші баған бір деген цифрді алып және мынау астындағы енді бүкіл әріптер жазатын болса ол келесі де болады. Енді екіден кейін несі келесі цифр бұл жаңағы сан, келесі сан жаңағы үшті аламыз, одан кейін төртті аламыз, сөйтіп жаңағы міне 26-ға шейін 9 26-ға орналастырса онда орналастыру осыдан кейін мынандай болады. Орналастыру жаңа өзі былай айтқанда біз орналастырдық ол баған бойынша біз енді мысалға міне қозғадық, былай айтқанда ауыстырдық, сонда міне біздің сөзіміз басқаша болды. Енді біз айтып келейік, сонда мынау бірінші жолында не жазылды? Кілттік сөз жазылды жаңа жұбанды. Ал кейінгі жолдары кілттер сандар жаңағы кілттің сөздегі жаңағы әріптердің алфавиттік ретімен қойылған. Сонда біздер жаңағы алфавиттерді нөмірлейміз, аны бір деп мысалға бұны екі деп сол сияқты бүкіл айталық біздің әрі қазақ әрпін нөмірлесек, сонда адан бастап яға шейін нөмірлейтін болсақ мысалға сонда 42 әріп енді соның барлығын нөмірлеп қоямыз, нөмірлеп соны жазамыз. сондағы мынау жаңағы бірінші жолы жұбан сөзі кетті, одан кейін ол кейінгі жолдары жаңағы сандар кілттік сөздегі әріптердің алфавиттік ретімен қойылған. Келесі кесте енді сандар ретінде жаңа айтып отырмыз ғой, нөмірмен жазылған сандармен шыққан кестені жол бойынша оқысақ сөз мәтінді аламыз, оны 5 әріппен топтап жазсақ ыңғайлы болады. Сонда міне келісімде болады с т е т е тағы сол сияқты міне бес әріппен жаңағы топтасқан кезде осындай бір мәтіндер шығады. Мәтін емес, енді алған әріптердің бір ретсіз орналасуы шығады. Сонымен криптографияның осы жаңағы құпияның криптографиялық мықтылығын арттыру үшін жаңағы бір шифр мәтін алдық қой. Шифр мәтінді жаңағы қайтадан жаңағы шифрлайтын болсақ бұл жаңағы қосарланған құрастыру деп атаймыз. Бұл әдісте жаңағы кесте болған бағанымен немесе жолы бойынша біз алмасы екі жеке орналастыруға ұшырайды. Алдымен кестеде хабар мәтінінің жаңағы жазамыз, содан кейін жаңағы баған бойынша жазамыз. Сонда біз мәтінді оқу кезінде біз кері процесс жүргіземіз. Сонда егер айтайық, біз мынандай бір екінші күн ұшамын деген сөз алатын болсақ мысалы, сосын екінші күн күшінеді деп бір цифрға кештеке толтырсақ және мынау мәтіннің жоғары жағына бірінші жолға біз кез келген бір сандар жазсақ цифрлар, енді келесі кесте үшінші кесте мысалы төртінші үшінші кесте бесінші кесте кестеде біз енді баған бойынша жол бойынша былай айтқанда енді біз орналастыруын өзгертсек мысалға айтайық мынау өсім бойынша төрт бір үш көп бағандар өзгертсе бағаны бойынша сонда міне мысалы біздің мәтініміз баған бойынша орналастыру керек, баған бойынша алмастырдық та енді сол әріптердің барлығы да басқаша болып қалды. Сонымен келесі де болды екінші күші онан күші күні ұшамыз деген сөз. Сонда міне мынау бесінші кесте айтқанда енді жаңағы қосарланған орналастыру ғой әдісіне ретінде баған және жолдың бойында кез келген жаңағы ретпен орналастырылған сандар алынады. Шифрлау кезінде алдымен жаңағы не элементтерін сандардың ретімен қоямыз, енді шыққан кестенің жаңағы жолындағы элементтерін ретімен қоямыз. Сонда мынау жол бойынша орналастыру болады мынау алтыншы кесте. Соңғы кестені жол бойынша оқып төрт әріптен топтап жазсақ шифр мәтінді аламыз. Сонда екінші күні ұшамыз деген мен қараңыздар қандай түрі келді. Енді мына қосарланған орналастыру әдісінде қолайлы жағдай қолайлы нұсқаулар саны бұл кесте немесе бойынша өлшем болса, егер де үш те үш болатын болса біздің жаңағы кестеміз ол жаңағы нұсқа деп отырғанымыз вариант қой, сонда 36 вариант болады. Ал төрт те төртіміз 576 асыл сияқты өскен сайын жаңағы ненің өлшемі ол нұсқаулар да өсе бастайды.
бірақ қосарлы орналастыру әдісі кез келген жаңағы не кесте өлшеммен байланысты оңай шешіледі. Енді магиялық квадрат. Магиялық квадрат айтатын болсақ, бұл жаңағы магиялықтың сөзінің өзінің бір күш қой. Сонда магиялық квадратымыз деп отырғанымыз бұл жаңағы не? Бұл да кесте. Магиялық квадратта мысалы ол яғни цифрларымыз жол бойынша, бағам бойынша барлығы бір қосындысы бір цифр болу керек. Мысалы мен беріп тұр ғой 16 3 так 2 так 13 қосқан кезде 34 жол бойынша. Бағам бойынша қоссаңыздар да 3 8 12 1 ода 34 болғанда жол бойынша бағам бойынша қоссаң кезде барлығы 34 саны беріп тұр. Тема бойынша мысалы 16 10 7 1 десеңіз бұл бойынша ода 34 болады. Сонда айтқанда магиялық квадратты қолдану яғни бұл жол бойынша бағам бойынша не тема бойынша барлығы да қосындысы әріптердің сандардың қосындысы бір санға тең болу керек. Сонда міне осында біз бүгін берілсін дейік сонда міне көрдіңіз ғой. Енді бұнда мысал келтіруге болады. Енді келесі саямасы цифрлары дейді. Бұл цифрлау кезінде шығынатын мәтіннің таңбалары осы алфавитке жаңағы немесе басқа алфавиттің таңбаларымен алдын ала жаңағы не дайындалған ереже бойынша алмастырылады. Жайылмастыру шифрында бастапқы мәтіннің әрбір таңбасы осы алфавиттің таңбаларымен барлық мәтін ұсындырылады бірдей алмастырылады. Жайылмастыру шифры бір алфавитті қолайлы шифры деп аталады. Рахмет тыңдағандарыңызға көп көп. Тату болдым. Болды онда сол екеуін дайындап ертең біреуін әкелген болды.